Ассалаумалейкум, достар. Қазіргі уақытта елімізде кризис болып жатқандықтан қарапайым халыққа жақсы өмірге ақша жетіспейді. Әсіресе заманауи жастарымыз өте ауыр жағдайда өмір сүріп жатыр. Осыдан барып қыздарымыздың, яғни қарындастарымыздың кедейшіліктен құтылу үшін және де жақсы жалақыны табу үшін қандай қадамдарға баруға дайын екендерін тексеріп көрейік. Вам предстоит идти на интимную связь с вашим шефом. Ух ты. Шефу сколько лет? 58. А он женат? Да. Ну, вообще-то можно попробовать. Ну, то есть вас не смущает то, что как бы он женат, и в принципе вы готовы идти на интимную связь, да, несмотря на то, что как бы ему столько лет? Да нет, нормально. Вот зарплата хорошая. Да, зарплата и в самом деле хорошая. Есть какие-то условия или моменты? Чтобы его семья никогда обо мне не узнала. Хорошо, он не узнает. А он симпатичный? Он симпатичный. Он зожник, здоровый образ жизни у него, там, не знаю, велоспорт, альпинизм. В общем, Думаю, нам будет интересно. да. Ну, в принципе, можно подумать. А в офисе об этом никто не будет знать? В офисе нет. Только вы и он, все. Потому что не хочется, чтобы тут меня пальцем показывали, или чтобы говорили за спиной. Слушайте, в офисе вообще об этом никто не будет знать. Вот, но у меня встречный вопрос. Смотрите, вы в своей графе, в резюме писали, что вы замужем. И я вот хотел спросить, ну, как бы меня немного это смутило. И вот сейчас я хочу уточнить, ну, так как вы замужем, не будут какие-то проблемы со стороны мужа, не знаю? Ну, я мужу как-то особо не рассказываю, потому что у меня там на работе какие-то, не знаю, нюансы какие-то есть определенные, или какие-то рабочие проблемы, или рабочие моменты. Зачем ему об этом знать, в принципе? Ну, никаких проблем с этим не будет, да? Нет, не будет. Ага, ну, Как думаешь, что будет? это Я отлично. думаю, что я согласна. Согласна. Да. Ага, понял. Ну, тогда, Мадина, в понедельник приносите все документы, мы вас оформляем. Хорошо? Я уже, в принципе, взрослый человек, но я бы согласилась, думаю, что тем более развитие в компании, эти командировки, это все мне очень интересно. И самой, как для личности, я думаю, что я бы согласилась. Ну, у меня еще этого не было, но я готова попробовать. Понял. Ну, в целом вы не против, и как бы в будущем для вас это каких-то проблем не составит? Да нет, в принципе, зарплата мне позволяет пробовать что-то новое. Ну да, 300 тысяч. Да, это в наше время нормальная зарплата. Ну да, согласен. А хотел узнать, вот в прошлом у вас была подобная работа? Ну, работала ассистентом, но интим-связи у меня не было. Ну, хотелось бы отметить, что ваш руководитель, как я уже говорил ранее, ему 58 лет, его возраст никак не повлияет на вас. Нет, в принципе, почему? Если он нормально выглядит, почему бы и нет? Отлично. Ну, в общем, вы не против? Нет, не против. Ну, вы знаете, вообще-то у меня есть парень, и если он об этом узнает, я потом перестану жить на этом свете. И можно я от этого откажусь, или, может, я подумаю еще хотя бы день-два? Потому что, не знаю, я как-то к этому не привыкла, у меня вот никогда такого не было, в основном, не знаю, это обязательно надо, да, идти на интимные услуги, интимную связь с руководителем? Ну, это одно из важных условий. Ну, если, знаете, если об этом никто вот не узнает, то, может быть, если там все будет защищено, конечно, то можно это все потерпеть, можно сказать. А если это все, конечно, будет афишироваться, то я, наверное, откажусь, потому что у меня очень хорошая репутация.
Я не хочу потом, чтобы про меня говорили, что там гуляющая девчонка. Вот. Я понимаю вас. Конечно же, это будет все в тайне. Естественно, это не будет афишироваться. Поэтому вы за это можете не волноваться. Но в целом вы согласны. Ну да, вы знаете, тем более в вашу крупную компанию хорошую трудно устроиться. Ну, я подумаю. Можно такой ответ? Нет, ответ нужно дать сейчас. Да, сейчас не знаю даже. А сколько вы сказали, там зарплата будет? Ну, как я вам уже говорил, 300 тысяч. Это без всяких отчислений на руки, да? Это чистыми на руки. Тогда, в принципе, можно согласиться. Вы знаете, вот вашу нефтяную компанию, да, конечно, трудно устроиться. Но, наверное, я соглашусь. Жақында Grand Pool фитнес клубына келе бастадым. Бұл клубтың көрсететін қызметтерінің бағалары өте қолайлы. Grand Pool'да үлкен жүзу бассейні, кең тренажер залы, айкидо, йога, шығыс билері, латино микс, зумба, пауэр тренинг және басқа қызықты бағдарламалар ұсынылған. Белсенді һәм мықты болғыңыз келсе, Grand Pool'ды таңдаңыздар. Grand Pool'ға барайын десеңіздер, мына видеоның астындағы фитнес-клуб сайтына сілтеме бар. Біз қыздарды ғана емес, ер азаматтарды да кездесуге шақырдық. Сіздің міндеттеріңіздің бірі өз бастығыңызбен, өз жетекшіңізбен жыныстық қатынастарға бару. Яғни сіз осындай қатынастарға баратын боласыз. Сіз осыған қалай қарайсыз? Қарсы емессіз бе? Не айтасыз? Қарсылығым бар, өйткені сіз бірінші сұрамадыңыз ба? Дайынмын ба, дайын емеспін ба? 300 мың сосын ол аз ғой. Ондай жұмыс үшін 100-ді 2-ге көбейте салыңыз. Сондай болса, мен ойланып бір шешімге келемін. Қанша? 600 мың болса айлығы. Жоқ, 600 мың мүмкін емес. Максимум 450 мың теңге айына. Ол максимум. Одан көп біз бере алмаймыз. Жасын ше де оны? 58-де. 500 мың қылыңыз, келсе. Ай сайын 500 мың таза алып тұрайын, не? Яғни егер мен сізге айына 500 мың теңге төлейтін болсам, сіз өз бастығыңызбен жыныстық қатынастарға баруға дайынсыз. Таза айлығым 500 мың болса, мен дайынмын. Аллаға шүкір, эксперимент барысында менің ұсынысымнан бас тартқан қыздар да кездесті. Сол барша талаптармен келесіз ғой, иә? Иә. Егер жақсы жұмыс істесеңіз, Ну, бір нәрсені айтқым келіп отыр сізге. В общем, бастығыңызбен, сапар барған сайын мысалы үшін жыныстық қатынастарға баруымыз керек. шын айтып отырсыз ба? Жоқ, кешіріңіз аға. Неге? 300 мың теңге өзіңіз бағана айттыңыз, ақша керек маған. Иә, ақша керек, бірақ бұндай жолда емес. Рахмет. Бұған келсем. Жарайды, онда өзім. Иә, кете берсем болады? Сау болыңыз. Сіз ол кісімен жыныстық қатынастарға баруымыз керек. Вот сұрайын деп едім, сіз осыған қалай қарайсыз? Сен басын істей ма? Сен кім деп тұрсың? Знаешь, бұл жай ұсыныс қой. Ұсынысың басында болсын. Мен бұл экспериментпен ешкімді ренжіткім келген жоқ. Бұл бейнероликтің басты мақсаты баршаңызға қыздар мен ер азаматтар жоғары жалақы үшін қандай қадамдарға баруға дайын екенін көрсету. Өздеріңіз көрдіңіздер. Кей адамдар жоғары айлық үшін төсек тез болудан қашпайды. Ал сіздер осындай адамдарға қалай қарайсыздар? Достар, сіздердің пікірлеріңіз мен үшін өте қызық. Сондықтан мына бейнероликтің астында өз ойларыңызбен бөлісіңіздер. Және де лайк басуды ұмытпаңыздар.